Армысыздар, эфирде Headliner Weekend, студияда мен Диана Ахметова. Алда көретіндеріңіз. Youngsters тобы жаңа бейнебаянның тұсауын кесті. Өнер ұжымындағы Айша мен Аланның жұбы қайта жарасама. Аяла деп аталатын фандомымыз болған. Краш командасы қалай құрылды? Негізі мен әкім болуым керек. Қыздардың жүрегін жаулаған Алтын хан мен Бақытжанның басы бос па? Қандай қыздар ұнайды дегенде, қазір просто негізі кішкене заман өзгерді. Ринат Шамшырақ 2000-ші жылғы қыздарға ән арнады. Шыңыма шыққандай болып, биік таудың. Мен сені сүйгеннен соң сүйіп қалдым. Желі арқылы танымал болған жұлдыздың ендігі жоспары қандай? Менің 2000-ым. Я, Ринат Шамшырақтың кезекті тартуы дәл осылай аталады. Жуырда ғана жарық көрген ән тыңдарманын тауып қана қоймай, хит туындылардың қатарына қосылды. Бәрінен бұрын 2000-ші жылғы қыздар дән риза болар. Сонымен әнші жігіттің жүрегін жаулаған қандай ару. Әлде бұл желі арқылы танылған өнерпаздың қолына түскен олжалы әні ғана ма? Шын мәнінде өнер иесінің басы бос па? Тыңдармандарының көкейінде жүрген бұл сауалдарға әншінің өз айтары бар сияқты. Ендеше келесі бейнематериалға кезек берейік. Көп қыздың жүрегін жаулаған жұлдызды жігіт Ринат Шамшырақ өнер сүйер қауымды дебютті бейнебаянымен қуантты. Бәрінен бұрын 2000-ші жылғы қыздардың қуанышы басым болар. Себебі әншінің кезекті хит әні дәл осы жылы дүниеге келген бойжеткендерге арналады. Анамнан асыл аумағасың, сен енді маған жар боласың. Көңілімде де, өмірімде де бар боласың. Шыңыма шыққандай болып, биік таудың. Мен сені сүйгеннен соң сүйіп қалдым. Сені көрген күнді, саған жазған түнді. Сен көретін бақыт, сен мұңайған мұңдай. Сен көретін кино, сен ұнатқан гүлді. Сен толған 2000-ші жылды. Бейнебаян желісі режиссердің ойынан туындаған идея емес. Шығарылымда жуырда ғана отау құрған танымал актер Рамазан Амантайдың шынайы өмірде басынан өткерген махаббат хикаясы баяндалады. «Менің 2000-ым» деп аталатын ерекше туындының сөзін де жазған Рамазанның өзі болып шықты. Сол себепті де бейнебаянда басты рөлді сомдау мәртебесі жас жұбайлардың өздеріне бұйырған екен. Ал сезімге толы мәтінді әуенмен әрлеген «Жан досыма, өз жүрегіңнен ұялмайсың» басында хиттердің авторы белгілі композитор Дос Қаржаубай. Негізі бір күнде түсіп бітірдік барлығын. Аса қатты қиындық болған жоқ, себебі барлығы жұмыс жасап жүрген тәжірибелі актерлар. Қиындық болған бір жері болды, адам көп болып режиссерға бағынбай кетті. Сонымен уақыт кішкене соз болған болатын біз. Содан кейін бір локациядан қалып қойдық. Сонымен аппараттың барлығы арендаға алған болатын біз. Бір локацияға жетіспей, сонымен аппаратты қайтадан кейін қайтарып бердік. Бір қиындық болған сол. Қазіргі таңда әншінің не продюсері, не қаржылай қолдау көрсетіп жүрген демеушісі де жоқ көрінеді. Олай болса, алғашқы бейнебаян қалтаңызға біраз салмақ салған болар. Режиссер өзімнің досым, Дәурен деген, екеуміз класстаспыз негізі. Бала кезімізден армандайтынбыз, мектеп оқып жүрген кезде. Сен егер мықты режиссер болсаң, мен клипімді жақсы танып кетіп атсам, киномды түсіріп бересің деп екеуміз уәделескен болатынбыз. Сол балалық арман жетелеп, осы күнге Аллаға шүкір жеттік, сол досым түсіріп берген болатын. Шынымды айтсам, қаражат жағынан қатты қиыншылық болған жоқ, тек қана кеткен жағы арендаға алған аппараттарымыз, камера, тағы басқа свет, сосын үйге көп шығын кетті, сосын жаңа дастархан бүкіл қонақтарға жайған. Артық ондай шығын болған жоқ.
Инста арқылы танымалдылыққа ие болған Ринат негізі геодезия және картография мамандығын игерген. Жас талант музыка әлеміне деген жолын әншіліктен емес, дыбыс жазушы және өңдеуші ретінде бастапты. Әнші емес адамдар келіп дауыс жазып, оны ән шығып шығарғаннан кейін өзіңнің жаңағыдай құлшынысың артылып кетеді екен, ананы көріп тұрып, әнге деген жалаң ашылып, кавер содан кейін бастап кеткен болатын тоқтамай. Жас әншінің сіз білмейтін хоббиі мұнымен шектелмейді. Ең қызығы Ринат ойыншық көліктердің топтамасын жинайды екен. Машиналардың, яғни кішкене болады ғой, темір. Солардың барлығын осы кезге дейін жинағанмын. Қазіргі таңда 21 машина бар. Енді жартысы қонақ балалар келеді, туысқан балалар келеді, солар алып кете береді. Әйтеуір мен жоқ кезде азайып жатады. Әйтеуір енді оған ұрса алмайсың, ештеңе де алмайсың. Сонымен қазіргі бір 20 шақты, 15 шақты қалды ау деймін. Ринат дебютті ән баянының ізін суытпай, талғамы биік тыңдармандарды тағы бір тамаша туындымен қуантпақ. Бұл жолы жалғыз емес. Көпшіліктің көзайымына айналған сүйікті де сүйкімді қарындасы Асылжанмен бірге өнер көрсетпек. Ал шырқалатын ән әрине жеңге жайлы болмақ. Желі арқылы танымал болған ағасы мен қарындасы алдағы айда жаңа туындыға бейнебаян түсіріп халыққа ұсынбақ ниетте. Асылжан маған айтады, аға қашан жеңге келесің деп, мен айтам қалыңмал қымбат деген. Сонда сияқты тақырыпта шығарған болатынбыз. Сосын Асылжан сұрайды, батыстың қыздары қалай, шығыстың қыздары қалай, Алматының оңтүстіктің деп сұрайды жан жақтан. Соның барлығын бір әнге сыйдырған болатынбыз, алла қаласа жақын арада жарыққа шығады. Осы тұста шығармашылықты сәл шетке ысырып, асыға күтіп отырған аруларға жеке өміріңіз жайлы хабар берсеңіз, ата-анаңызға қашан келін әкелмек ойыңыз бар? Әзірше енді ойда жоқ. Бұйыртса, бірінші ата-анамды көшіріп алып келейін осы жаққа. Содан кейін Алла қаласа, ата-анамыздың ақпатасын алып үйленеміз деген ойдамыз. Бірақ та әзірше енді 3-4 жылсыз ой жоқ ондай. Қандай дегенде, ең бас текті қыздар. Отбасына байланысты барлығы тәрбие талбесіктен дейді. Ата-анасына қарап, әке-шешесіне қарап енді аласыңғы қызын текті қылып тәрбиелейтін ең бірінші ата-ана. Сондықтан да текті қыздан ұрпағын көрсек деп отырмыз енді. Иә, Ринат өзіне не керегін жақсы біледі. Үйлену оңай, үй болу қиын екенін ескерген сымбатты сері асығыс шешім қабылдаудан аулақ. Ендеше арманыңыздағы ару жолығып, дүркірете думандатар күн бұйырсын дейміз. Сені көрген күнді, саған жазған түнді, сен күлетін бақыт, сен мұңайған мұңды. Сен көретін кино, сен ұнатқан гүлді, сен туылған 2000-ші жылды. Сен туылған 2000-ші жылды. Нина Омар, Султан Бисекенов, Headliner Weekend. Бойжеткен атаулының жүрегін жаулаған Краш командасының мүшелері арнамызда қонақта. Желіге жүктеген әр фото суреті мыңдаған лайк жинап, әр бейне жазбасы сан түрлі сауал мен пікірлердің астында қалатын жігіттер танымалдылыққа әлі үйренсе алмаған тәрізді. Қарапайымдылықты қағида етіп ұстанған серілер болашақ жарларынан да осы қасиетті талап етеді. Желі жұлдыздарымен жақынырақ танысқаныңыз келсе, экраннан алыстамаңыз. Инстаграм желісі бүгінгі таңда жұртқа танылудың ең оңай жолы екені анық. Дәуірі дүркіреп тұрған тұста әлеуметтік желі арқылы әлеуетін жақсартып жүрген жастардың бірі мына серілер. Үйленер уақыт келсе дағы, табама жүрмін мен сен әлі. Өзіңді іздеп таусылды ғой, саябақ кафе кеңсе бәрі. Өмірдің талып сыйларын біз, жартаппай жүрген бейғамылымыз. Есім Алтынхан, өзім жасым 20-да, Шымкент қаласынан болам. Менің мамандығым темір жол мамандығы. Мен есімім Молдаш Бақытжан Асылханұлы. Мен Ақтөбе қаласынан госуправление мамандығын бітіргенмін. Яғни, мемлекеттік және жергілікті басқару. Негізі мен әкім болуым керек.
Алайда әзірге әкім емес, TikTok түсіріп, блог жүргізіп, көпшілікті тәнті етіп жүрген желі жұлдызы. Бұл жігіттер қыз біткеннің жүрегін жаулап, жастар арасында кеңінен танымалдылыққа ие болған Crush тобының мүшелері, ал ұжымға Crush атауын берген де сол сүйікті оқырмандары екен. Жастардың тілінде бұл сленг өте қатты жақсы көріп, ұнатқан адамдарына айтылады. Қазіргі таңда Crush командасында 7 қатысушы бар. Алдағы уақытта олардың саны тағы да артуы әбден мүмкін. Я, бұл сымбатты серлердің бейне жазбалары сіздің де назардан тыс қалмаған болар. Ұжымның негізін қалаған Азамат Асылханов пен Арнұр Қабдолдаев есімді жігіттер. Әр өңірден жиналған блогерлер бұған дейін бір-бірін желі арқылы ғана білген болса, қазір бір шаңырақ астында тұрып бір нанды бөлісіп жеп жүрген жандар. Ал Алтынқа мен Бақытжанның блогерлікке бет бұруына карантин әсер еткен. Бір қызығы, қазірде инстасыз өмірін елестете алмайтын Бақытжан бір кездері қарапайым сторис түсіруге де қысылғанын жасырмады. Мен оған дейін андай видео түсіруге негізі бүйтіп қараған, бүйтіп ой деген сияқты. Сөйтіп осы карантинде аяқ асты, видео түсіріп кеттім, яғни мен ең басында пранк түсірдім. Ол видеом бүтіп бітті, короче. Сосын мен давай неге тағы да видео түсірмеске деген сияқты. Сөйтіп түсіріп, өсіп енді Алматыда жүрмін. Сол карантинда бастадық түсіруді. Бірақ прям не қалған жоқпын, өйткені басқа өзім жұмысым болды тұрақты. Себебі Астана қаласында тұрамын қазірде. Шымкенттен болсам да. Алматыға келдім, осы балдармен таныстым. И потом сол кезден бастап, осы қыстан бастап жақсылап бетіп бірдім. Қанша танылсақ та қарапайым қалпымыздан танбаймыз деген қос блогер темірді қызған кезінде соғу керек демекші, мүмкіндік барда дәуірі дүркіреп тұрған Инстаграмды неге кәдеге жаратпасқа дейді. Себебі бірнеше жылдықта бұл желінің де актуалдылығы жоғаларын алға тартты. Ал аталмыш желідегі бәсекелестік бәсеңдеген сәтте сіздердің жағдайларыңыз қалай болмақ? Мен ойлаймын, Инстаграм осы 2-3 жылдықта бәрі қоятын сияқты деген сияқты. Ну, жаңа гиф деп атады ғой, соның бәрі өзі жәріп-жәріп өзі құлаватыр ғой. Ал если Инстаграм жоқ болып қалатса, онда кәдімгі жұмыс істемейсіздер. Несін азайту мүмкін кішкене белсенділігін Инстаграм, но бірақ пайда негізі Инстаграм құламайды деп ойлаймын. Бірақ бірінші орынға TikTok шығатын сияқты. Ал Инстаграмның алдына. Осы да қазір шықты. Қазірдің өзінде шығып тұр. Иә, жігіттер сөзге шорқақ болғанымен іске шапшаң. Отандық ең танымал блогерлермен коллаборация жасап үлгерген серлер гиф жайлы да өз ойларын ашық айтты. Атаулы байқауға жаны құмар әріптестеріне Crush-тықтардың ешқандай да қарсылығы жоқ. Ең бастысы әділ өтсе болғаны дейді. Мен негізі 2-3 рет гиф жасаған. Ақтөбеде жүргенде де жасадым, Алматыда жүргенде де жасадым. Әркім адамның нәпақасы деген сияқты. Табыс көзі де болуы мүмкін деген сияқты. Ондаға мен андай жат қарамаймын пайда. Менде де қатты былай нейтрал қараймын гифке. Гифті ұйымдастырған кезде пайда таза ұйымдастырса болды. Қадырбаев сияқты мысал үшін. Қадырбаев бір жылына әр кетсе 2-3 шақ киіп өткізді, yeah, дәл сол сияқты. Ешкімді жалықтырмайтындай, ал қазірде көп ұйымдастыра берді, қайта-қайта ұйымдастыра берді, халық жалықты да. Неден? Иә, еще көбейіп жатыр, скриншот сообщениелер не берілмеген, андай сыйлықтар. Таза адал ойнатса, иә, гифке ондай қарсылық жоқ шығар. Осылайша қазақша контенттің дамуына үлес қосып жүрген жандар таныссыз танылғысы келетін жас буын өкілдеріне мынандай кеңес бермек. Біздің Ақтөбе қаласында негізі ондайға жат қарайды негізі андай. Вайнерлерге ше бүйтіп қарайды ше. Мен айтамын, дым сынбандар деген біледі. Бір жұмысты бастадың ба, до конца аяқтандар деген сияқты.
Анда хейттер явно көп болот, но бирок ондай адам мен бермей. Өзүңө ұнайтын затпен айналышкан ол күчтү да. Соны до конца кылса, ол альбом өзүнүн максатына жетет деп ойлойм мен. Барлык адам сени мактамайды, бир адамга мындайсың, бир адамга мындайсың, ар кимдин өз ой болот. Просто кандай ким кандай ой жазат, коммент жазат, эгер сол багытта алатын болсо да, эгер таанымал болом деген барлыгын көтөрө билүү керек. Я, хитти да и жакшы комментти да. Сен туп идеалдуу эмес кошкум. Ал энди көптүн көкейинде жүргөн суракка жооп берейик. Я, Алтынхан менен Бакытжандын басы бос. Азырге әлеуметтік желіде күнде сезімге толы хат жолдап, күйіп жанып жүрген қыздардың арасынан серілердің сүйіктісі болуға қандай арудың мүмкіндігі бар екенін білгіңіз келсе, құлақ түріңіз. Қылықты қыздарын айтмам мысалы. Андай өзінің қылығымен адамды бауырап алатын ше. Сосын екінші енді түрге қарамаймын деп айтпаймын, енді яғни түрге қараймыз ғой. Кім болса да адам түрге қарайды негізі. Сосын ішкі жан дүниесіне деген сияқты жарап, иманлығына қараймыз. Қандай қыздар ұнайды дегенде, қазір просто негізі кішкене заман өзгерді. Заман өзгергенде қазір көбірек жігіттер шын жақсы көреді, чем қыздарға қарағанда. Көбінесе қазіргі отношение жақсы көру, махаббат көбінесе бағаланбай жатады. Көбінесе қазір басқа нәрсеге байланысты. По-любому внешность керек 50%. Бірінші адаммен танысқан кезде внешность керек бар. Мен өзім сол бірге жасайтын, бірге бірімізді түсінетін қызды қалаймын. Өзгелерге арман болып жүрген краштықтардың да қол жетпей жүрген сұлулары, жастардың тілімен айтқанда крашихалары бар екен. Бақытжан үшін бұл TikTok арқылы танымал болған филиппин қызы Белла Порч болса, Алтынхан үшін атышулы Дина Саева. Арманындағы аруды тапса, қош жігіт те отандық инстажұптардың қатарын толықтырып қалуы әбден мүмкін. Ал біз серлерге жар таңдауда жаңылмаңыздар дейміз. Нина Омар, Еркін Қайырбеков, Headliner Weekend. Жастар арасында атағы аспандап тұрған Youngsters тобы жаңа бейне баянын YouTube желісіне жүктегені сол еді. Жанкүйерлері туындының тамаша екенін жарыса жазып, жағымды пікірлерін жаудыра жөнелді. Өнерпаздар бұл жолы да әдеттегідей туындының тың сюжет желісімен және ондағы ерекше образдарымен көзге түсті. Неге десеңіз, бейне баянға танымал шетелді кинокартиналар арқау болған. Айтпақшы, фанаттар легі топтағы Айша мен Аланның жұбы жараспай қалғанына алаңдаулы. Сонымен көпшілікті әбігерге салған қос өнерпаздың қазіргі жағдайы қалай екен? Оны бейне сюжеттен білетін боламыз. Бәріңе сәлем, сіздермен бірге Youngsters. Youngsters тобы биыл өте белсенді. Аталмыш ұжым тыңдармандарын ұзақ күттірмей, тағы бір су жаңа бейнебаянның тұсауын кесті. Жас өнерпаздардың бұл жолғы тартуы неге бәрі бұлай деп аталады? Тағы не керек радиоден шашымадым алмағым деру айтшы, сен маған айтшы неге? Сағыт зулай, ойларын тулай, мені қолай. Айналамдан ойлар жаулай, мені лезе баурай. Неге бәрі бұлай, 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 кері найт, найт. Для ойға алмаймын деп тоқтай. Неге бәрі бұлай, біздің сол альбомның ішіне кіретін өлең болғандықтан өлеңді шығарып арнайы оған клип түсірдік. Ән жазған Рус Мэнди, сөзін жазған Умар Әділет және Нұрланов Дамир. Топ мүшелерінің айтуынша, осы жылдың басты жаңалығы альбом болмақ. Сондықтан өнерпаздар фанаттарын тың туындымен таңдай қақтыру үшін білек сыбана іске кіріскен. Сюжет желісіне тоқталар болсақ, Дамил мен Ару танымал Леон фильміндегі бас кейіпкер Леон мен Матильданың образына басымдық берсе, Айша мен Алан бой көрсетер кадрлар «Вечное сияние чистого разума» кинокартинасының желісінде түсірілген. Аталмыш бейнебаянды таспалау жұмыстары 2 күнді талап еткен. Ал ерекше идеяның авторы режиссер Тұрсын Әуезхан болып шықты. Фанстерс болса, сүйікті топтарының жаңа бейнебаяндары да, жаңа образдары да жоғары деңгейде екенін айтып, мақтаудан жалығар емес. Можно сказать, что основной сюжет... Негізгі сюжетке арқау болған сол кинолар еді. Алайда біз кейбір кадрларға кей тұстарына азғандай өзгерістер енгіздік. Естеріңізде болса, аталмыш топтың 7 ай бұрын жарыққа шығып, көптің жүрегін бірден жаулап алған «Аригато» әніне таспаланған бейнебаянға да танымал фильмдердің бірі арқау болған еді.
Дропаем, дропаем, они банкроты. Наш трек знает даже пятиконтропы. Кто ты, кто ты, мы не знакомы. Я не собираюсь верить в твои законы. Ты думал, гадский проиграл? Ты будешь одинокий кальмар. Бірақ бұл жолы түсірілім жұмыстары қыздар мен жігіттерге әлде қайда қиынға соққан тәрізді. Бұл рано утром, это во-первых. А во-вторых... Біріншіден таңертең ерте түсірдік. Екіншіден дала өте салқын болды. Онымен қоса бұл жолы бізді 2-2-ден жұпқа бөліп тастады. Түсірілім кезінде әдетте төртеуіміз бірге жүріп, үйренісіп қалған біз үшін бұл шамалы қиынырақ болды. Иә, қиын болмай қайтсын. Карантин кезінде Янстерс тобының тәтті жұбы Ала мен Айшаның арасындағы қарым-қатынасқа сызат түскен еді. Экс-жұп бұл тақырыпта сөз қозғауға аса құштарлық танытпағандықтан, біз де оларды ыңғайсыз жағдайға қалдырмайық деп шештік. Алайда фанаттары оларды қайта көңіл жарастырады деп үмітті. Инстаграм желісінде де сүйкімді жұпқа арнап ашылған Аяла тектес парақшалардың қарасы көп. Айтпақшы, топтың төртінші мүшесі Аружанды көрмей, алаңдап отырғандар болса, себебін айта кетейік. Әнші қыз отбасы жағдайына байланысты Нұр-Сұлтан қаласында жүр екен. Сондықтан түсірілім барысын оның серігі болған Дамиль баяндасын. У нас Сару было 3 локации. Ару екеумізде 3 локация болды. Біріншісі ресторан, екіншісі қонақ үй және Республика сарайы. Біздің Айша екеуміздің локациямыз тек Қапшағай көлінің жағасында болды. Біреуі пляжда, жағажайда, ал біреуі үлкен маяк тұрады ғой, көпсі білетін шығар, сол маяктың қасында түсірген болатынбыз. Бүгінде Алан мен Дамел 9-шы сыныпта оқыса, Ару мен Айша 8-ші сынып оқушылары музыкаға да мектепке де уақыт тауып жүрген өнер иелерінің басқа да хоббилері жетіп артылады. Тіпті Алан өзінің шағын бизнесін ашып алған көрінеді. Ал болашақтарыңызды қай саламен байланыстырасыздар? Мен қазір уақытымды көбінесе емес, шығармашылықпен айналысып жатырмыз. Өлеңді дайындап, ары қарай клиптерді түсіреміз деген мақсат бар. Негізінен жаңағы бизнес курстарға қатысып, әртүрлі курстармен, басқа да жұмыстармен өзіміз айналысамыз бөлек уақытта, ал бір қойылған уақытта барлығымыз жиналып, шығармашылығымызды дамытамыз. Мен өз басым әрине шығармашылығымды жалғастырамын, және де қатар бірнеше сфераны алып жүремін деген ойдамын. Себебі қазір енді болашақтағы заман сол бірнеше сферамен бірге алып жүретін адамдардікі болады деген ойдан бастысы білім ғой. Білім және шығармашылық қатар жүреді. Вообще творчество у меня в жизни всегда. Творчество менің өмірімде әрдайым бар. 24/7 сол шығармашылықпен айналысамын десем болады. Музыкадан бөлек өзімнің YouTube каналыма уақыт бөлемін. Барабанда ойнаймын. Ал болашағымды осы видео түсіріп, оны өңдеумен байланыстырғым келеді. Және дәл қазір сол сферада білім жинауға тырысып жүрмін. Как сказал Алан, пока что самое главное это здание, учеба. Әзірге ең бастысы Алан айтқандай оқу және білім. Ал болашақта осы жұмыспен айналсамын деп әлі нақты шешпедім. Алайда не істесем де, қайда барсам да өмірім шығармашылықпен, творчествомен байланысты болады деп ойлаймын. Алдағы уақытта Янстер сұлтандық тіпті шетелдік жұлдыздармен де коллаборация жасауы әбден мүмкін екенін айтып қалды. Сонымен қатар фан-сердер үшін тағы бір жақсы жаңалық. Алда жарық көрер альбомда қанша трек болары әзірге белгісіз, дегенмен де басым бөлігіне бейнебаян таспаланады. Сондықтан сүйікті топтарыңыздың әр қадамын назардан тыс қалдырмағайсыздар. Нина Омар, Еркін Қайырбеков, Headliner Weekend. Бүгінге айтар жаңалығымыз осы. Бағдарламамыздың арнайы сараптамалық сюжеттерін YouTube-тан көре аласыздар. Headliner Weekend сіздермен келесі аптаға дейін қоштасады. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бағдарламаға сәнді киім ұсынған Жанат Бақыт брендіне шексіз алғысымызды білдіреміз.